Бұл үйге кірген әр бала қайта оралмаған. Ал сол түні біз бәрібір ішке кірдік. Түн ортасында кемпірдің күлкісі естілді. Сол сәттен кейін бір бала жоғалып кетті. Егер түнде бір кемпір сені шақырса, ешқашан артқа қарама. Осы видеоны соңына дейін көруге кеңес беремін. Сәлем, қорқынышты оқиғаларды сүйетін көрермен. Арнаға тіркеліп, қазақша контентті қолдап кет. Біздің ауылда бір ескі әңгіме бар еді. Ауылдың шетінде, қалың қамыстың ортасында ешкім баруға батпайтын бір үй болатын. Есігі шіріп кеткен, терезелері қараңғылықтан көзге көрінбейтін. Сол үй туралы үлкендер: "Ол жерге бармаңдар, ол жалмауыз кемпірдің мекені" дейтін. Біз әрине бала кезімізде ондай әңгімелерге онша сене бермейтінбіз. Әсіресе мен ертегі ғой деп ойлайтынмын. Бірақ сол түні менің өмірімді түбегейлі өзгертті. Күздің қара суық кеші еді. Ауылда бір бала жоғалып кетті. Аты Нұрәлі, жасы 9-да ғана. Соңғы рет оны сол қамыс жақтан көргенін айтты. Ауыл іші дүрлігіп кетті. Ер адамдар қолдарына фонар алып іздеуге шықты. Мен де бардым. Түн қоюланып, тұман жер бауырлап жатты. Қамыстың арасынан біртүрлі дыбыстар естілді. Сыбдыр, әлде кімнің сыңсыған дауысы сияқты. Сол кезде біз әлгі үйге жақындадық. Ескі үйдің жанында бәріміз тоқтадық. Ішінен әлсіз ғана күлкі естілді. Күлкі ме, әлде тістерін қайраған дыбыс па, ажырату қиын еді. Бір ақсақал, "Мынау сол жалмауыздың күлкісі" деп сыбырлады. Бірақ кеш болды. Үйдің есігі өзінен өзі сықырлап ашылды. Үйдің табалдырығында кемпір тұрды. Арқасы бүкірейген, шашы аппақ емес сұр, қылдай қатан, көздері қара емес қып-қызылдай жарық етеді. Тырнақтары ұзын, қисайған, адамның тісіне ұқсайды. "Баланы іздеп жүрсіңдер ме?" деді ол жымиып. Жымиғаны аузы толы сарғайған тістер. Бәріміздің бойымыздан мұздай тер өтті. Ақсақалдар шегінбек болды. Бірақ бір жігіт алға шықты. "Егер бала сенде болса қайтар" деп айқайлады. Сол сәтте кемпірдің дауысы өзгерді. "Ол менің қонағым." Жер солқ етті. Үйдің ішінен бала жылағандай дауыс шықты. Сол кезде кемпір бір сәтте жоқ болып кетті. Мен байқамай үйдің ішіне кіріп кетіппін. Іші қараңғы, бірақ пештің үстінде бірдеңе қайнап жатыр. Иісі күйген еттің иісі. Қабырғада сүйектер ілулі тұр. Адам сүйектері. Бір бұрышта Нұрәлінің аяқ киімі жатты. Сол сәтте арқамнан біреу дем алғандай болды. "Кетпе" деп сыбырлаған дауыс бұл кемпір еді. Ол менің артымда тұрды. Қолы иығыма тигенде терім күйіп кеткендей болды. "Мен сені де жеймін." Сол кезде есіктің сыртынан азан-қазан дауыс естілді. Ауыл адамдары кіріп келді. Кемпір айқайлап күлді. "Кетіңдер, бірақ ұмытпаңдар, мен қайтып келемін" деді де жерге сініп кетті. Үй қирап түсті. Бала табылмады. Сол түннен кейін ауылдан бірнеше бала көшіп кетті. Ал мен кей түндері оянып кетемін. Себебі құлағыма бір таныс күлкі естіледі. Ал тереземнің сыртында бүкірейген көлеңке тұрады. Егер сен түнде жалғыз жүріп келе жатып бір кемпірдің дауысын естісең, артқа қарама. Себебі жалмауыз кемпір сенің қарағаныңды күтіп тұрады. Егер видео ұнаса, арнаға тіркеліп лайк басып,
өз пікіріңді қалдырып кет. Әрине, мен оқимын. Қазақша контенттің дамуына қолдауларың қажет.